Online төлөмдөрдө баклау күчөйгөлө, көптүн көкөйүндө күдүк басым. Халык арасында али де болсо, бирөөгө каржы аударсам, салык органдарынын назарына илинип калмаймын ба деп жүргөндөр бар. Сондай көп сурактын бири мобилди аударым аркылуу кайрымдылыкка жиналган каражатка салык салына ма? Дал ошол сурактын жообун сала өкүлүнөн сурадык. Коомдук орундарда көпчүлүктүн кайрымдылыкка каржы сурайтындар бар. Әлеуметтик желеде де паракша ашып, көпчүлүктөн каржы сурайт. Олар аударымдын, ягъни төлөмдүн бир нече түрүн колдонуп келди. Энди 1-кантарда салык эрежесине енгизилген өзгерістерден кийин кайрымдылыкка жиналган каржыга салык салына ма? Сала өкүлү бул суроолорго эгжей-тегжейли жооп берди. Энди азыр көп деген Instagram паракчаларында бир ауырып аткан адамдарга акчалар жыйнайды, мисалы эмге, сонымен катар жолго акчалар жыйнап жатады. Кайрымдылык корлору бар. Олар боюнча салык салынбайды, эч кандай салык төлөнбөйдү. Эгер осы критерийге сәйкес келип жаткан кезде, олар осы тармактар боюнча өздерин дәлелдеген жагдайда оларга салык да салынбайды, жеке кәсіпкер ретінде де тіркелмейді. Мемлекеттік кірістер департаментінің өкілі егер қаражат баланы емдеуге, басқа да қайырымдылық мақсатта жиналса және әртүрлі адамдардан 100-ден астам транзакция жасалса, салық органдарына ақпарат түсетінін айтты. Алайда ол адамға хабарлама жіберілгенде, ол ақшаны не үшін жинағанын және оны қайда бағыттағанын, кәсіпкерлік мақсатты көздемегенін айтып, дәлелдей алуы керек. Бұл жағдайда салық міндеттемесінен босатылады. Сондай ақ туыстар арасында аударым жасауға ешқандай шектеу қойылмай, той жиын, туған күн сияқты мерекелік кештерде қорықпай мобильді аударым жасай беруге болады. Ал негізінен кәсіпкерлік сонымен бірге жарнама бағытында салықтық міндеттемелер барын ұмытпаңыз. Күнтуарымбек, Амантай Әуелбек, Нұрлыбек Асқарұлы, жаңалықтар.